Аса мәртебелі де, құрметті Америка Құрама Штаттарының президенті Дональд Трамп мырза. Америка Құрама Штаттарының мемлекеттік хатшысы Майк Помпео мырза. Және Америка Құрама Штатындағы адам құқықтарын қорғайтын барлық құзырлы мекемелер. Мен Байболат Күмбалатұлы, Қазақстан Республикасының азаматымын, Алматы қаласының тұрғынымын. Мен бүгін сіздерден Қытайда бүгінге дейін 780 күн бойы жазықсыз қамауда отырған інім Баймұрат Наурызбекұлына араша сұрап осы видео арызды жолдаймын. Бұл менің інім Баймұрат Наурызбекұлы. Ол 2011 жылы Қазақстан Республикасына келген. 2012 жылы Алматы қалалық технологиялық университетіне оқуға түсіп, сол жылы Қазақстан Республикасының ықтиярхат құжатын алып еді. 2013 жылдың басына қарай қысқы демалыста Қытайдағы әкешесіне кетіп еді. Қытайдағы әкешесінің денсаулығына байланысты ол Қазақстанға қайтып оралған жоқ. 2018 жылы Наурыз айының 20 күндеріне қарай Қытай Халық Республикасы Іле Қазақ автономиялық облысы Құлжа ауданы Қарағаш ауылы Ойменбұлақ қыстағының полицейлері інім Баймұрат Наурызбекұлының полицияның көмекшісі болып қызмет істеп жүрген жерінен еш себепсіз саяси үйрену атты орталыққа алып кеткен. Сол саяси үйрену атты орталықта бір жарым жыл қамауда отырғаннан кейін 10 жылға еш себепсіз сотта жіберді деген хабар алдым. Қазіргі таңда інім Шинжан Ұйғыр автономиялық районы Шиху қаласындағы түрмеде деген хабарым алғаным бар. Бұл інім Баймұрат Наурызбектің анасы Ырзық Асенғазы қызы. Мен бұл кісіге ылғида қоңырау шаламын. Ол кісі менің қоңырауыма бір-ақ рет жауап беріп, менің досымды ести сала телефондың тұтқасын қоя салды. Одан кейін қоңырау шалғанымда телефонды көтерген емес. Бұл інімнің анасы Ырзық Асенғазы қызының ұялы телефон нөмірі. Бұл менің Қазақстандағы өзімнің ұялы телефон нөмірім және WeChat нөмірім. Бүгінгі де мен інімнен хабар алу мүмкін болмай тұр. Қытайдағы туысқандарымызбен хабарласу мүмкін емес. Себебі олардың шетелдегі туған туысқандармен, яғни Қазақстанмен хабарласу олар үшін қылмыстық іс болып саналып, түрмеге қамалу мүмкін. Сондықтан олар бізбен қарым-қатынастарын мүлдем үзген. Інімнің анасы Ырзық Асенғазы қызы таныстары арқылы маған Қазақстандағы Байболат арыздануын тоқтатсын. Байболат арызданғалы бері бізге жағдайымыз қиындап кетті деген сәлем айтып жіберіпті. Бұл деген сөз Баймұраттың ата-анасына қандай да бір Қытай үкіметі жағынан қысым түсіріліп жатқандығының белгісі. Мен сіздерден Қытай үкіметіне менің інім Баймұрат Наурызбекұлын шұғыл шартсыз түрде түрмеден шығарып Қазақстанға жіберуіне еш кедергі болмауын қатаң талап етулеріңізді өтініп сұраймын. Алдын ала сіздерге алғысым шексіз. Көп рахмет.